Арма құрметті көрермен, эфирде жаңалықтар, тізгінде Балым Әлшер. Қырғызстанда сел кезінде қаза тапқан қазақстандық балалардың денесі арнайы бортпен Өскеменге жеткізілді. 4 жасөспірім де Шығыс Қазақстан өңірінің тұрғындары. Облыс әкімдігінің хабарлауынша қайғылы оқиға болған күні 2 ұл мен 2 қыз аналарымен туыстарына қонаққа барған. Қазір балалардың туыстарына көмек көрсету үшін жедел штаб құрылып, оған өңірдің барлық қызметтерінің мамандары жұмылдырылды. Өңір басшысы Ермек Көшербаев қаза тапқандардың туыстарына кездесіп, көңіл айтты. Сондай-ақ жерлеу рәсімін өткізуді өз мойындарына алғанын жеткізді. Жыл басынан бері Түркістан облысында 32 адам суға кеткен, оның 19-ы кәмілетке толмаған балалар. Оқыс оқиғалардың көбі ағысы қатты өзен арналары мен каналдарда тіркелген. Сондай-ақ үйіргелік ауладағы септик шұңқырына абайсызда түсіп кету жағдайы да жиілеген. Сондықтан төтеншеліктер балаларды үлкендердің қарауынсыз қалдырмай, ал ересектердің өзіне белгіленбеген жерлерге суға түспеу керектігін қатаң ескертеді. Одан бөлек жазда шомылатын орындары жоқ, елді мекендерде модуль каркаста бассейндер жергілікті әкімдік тарапынан және кәсіпкерлер есебінен сатып алынып орнатылуда. Онда халықтың тегін әрі қауіпсіз шомылуына мүмкіндіктер жасалып жатыр, дейді мамандар. Сонымен айтатын болсақ, жыл басынан бері 80 дана каркасты бассейн сатып алынып орнатылса, қазіргі таңда олардың жалпы саны 151-ге жетіп отыр. Республика деңгейінде барлық облыстарда күнделікті суға кету факторы тіркеліп жатыр. Судағы қауіпсіздікті сақтауға, балаларды қараусыз қалдырмауға, алкогольдік ішімдік ішіп су айдындарында суға түспеуге, және де балық аулаған кезде моторлы қайықпен жүрген кезде міндетті түрде судағы қауіпсіздік шараларын сақтап, жилеттер киюді қолға алса деймін. Түркістан облысында ауыр жүк көліктеріне 50 миллион теңге айыппұл салынды. Сондай-ақ 232 миллион теңге жол алымы өндіріліп, мемлекеттік бюджетке түсті. Көліктік бақылау инспекциясының мәліметінше, оның көбі автоматтандырылған өлшеу құралдары арқылы салмағын тіркетпеген. Инспекторлар заңда белгіленген нормадан 1 тоннадан асыра тауар тиеген жүк көлік жөнелтілушілерге 5 миллион теңгеге жуық айыппұл салған. Сонымен қатар, ақылы жолдардың ақысын уақытылы төлемегендерге қатысты 74 іс тіркелген. Ұлттық сапа орталығының мәліметінше, ауыр жүк көліктерінің кесірінен республикалық автожолдарға орасан зор зақым келеді. Түркістандағы Қарашық өзенінің маңынан табылған қыш күйдіретін пеш орны жұртшылықтың назарын аудартты. Маусым айынан бері жүргізілген қазба жұмыстарының нәтижесінде археолог Мадияр Елеуов мұнда қыш өндірісінің болғанын дәлелдеп отыр. Аталған тарихи орынға Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды арнайы барып тарихшылармен, туризм өкілдерімен пікір алмасты. Аймақ басшысы көне пешті қорғап, зерттеп, туристік және тарихи орынға айналдыру керек дейді. Айта кетейік, табылған құмбыздың іргесі бұзылды. Май сақталған. Қай ғасырға тиесілі екені енді анықталады. Ғалымдар Қожа Ахмет Ясауи кесенесінің кірпіші осы пеште қойылған болуы мүмкін деген болжамды зерттеп жатыр. Енді осында табиғатымыз бар. Біз енді пайдалану керек болған туризмді де. Мысалы, мынау неге Түркістанға келгендер не дейді? Кесенеге барамыз, каравон сайға береміз. Бітті, басқа ештеңе жоқ дейді. Біз оларға ұсыну керекпіз ғой, тағы басқа бетлер. Енді керемет табиғатымыз бар, мына жерде қандай орын? Керемет қой, ішінде жүр. Неше түрлі нәрсе емес. Түркістан облысы Сауран ауданында өндіріс орындары жыл санап артып келеді. Қазірдің өзінде өңірде 30-дан аса жиһаз цехы жұмыс істеп тұр. Мәселен, аудан орталығындағы Так мебель кәсіпорны жылына 12 мың дана жиһаз өнімін дайындайды. Одан бөлек аймақта әскери шатыр мен жаңбырлатып суару құрылғысын шығаратын кірпіш өндіретін өзге де нысандар бар. Аудандағы ірі цехтардың бірі Шорнақ ауылдық округінде орналасқан. Нарықта сонау 2005 жылдан бері сұранысқа ие. Бүгінде мұнда 60 түрлі орындық пен үстелдер шығады. Өнімнің басым көпшілігі жаңғақ, қарағаш, қайың секілді ағаштардан дайындалады. Орындықтың 60 түрі бар бізде. Классика, неоклассика, хай-тек. Үш бөлімге бөлінеді ол. Сұранысқа қарай, халықтың талғамына қарай, сұранысына қарай сондай жасап шығарамыз. Одан кейін ағаштың түсінде мына бояуында сол талғамына қарай, сұранысына қарай бояп береміз.
матасында дәл солай қақып береміз таңдаған матасымен. Бір күнде қанша? Бір күнде 200 орындық жасап шығарамыз қазір таңда. Бағасы мысалы бізде 14-15 мың теңгеден басталады орындықтар, содан 45-50 мыңға дейін. Ал шаға ауылдық округіндегі өндірістік аймақта жылына 950 жаңбырлатып суару машинасы жасалады. Бұл техника америкалық технология негізінде жүзеге асырылуда. Сондай-ақ мекеме трактор құрастырады. Осылайша өндіріс орны аудандағы 80 тұрғынды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Жалпы суғару технологиясының бұл түрі ауыл шаруашылық саласына тың серпін берді, дейді аудан әкімі. Сауран ауданы жалпы жылдық өнімі 120 миллиард теңгені құрайды. На жылма жыл 10 миллиардтың көлемінде өнімдер артып келе жатыр. Елға жылға 2023-мен салыстырғанда 132 миллиардқа өнімімізді арттыруды жоспарлап отырмыз. Ауданның жалпы өнім көлемі ауыл шаруашылықтың 84% құрайды. Жаңбырлату суғару бағытында да биылдың өзіне қазіргі 5 айдың қорытындысымен 1051 гектар жерді тамшылатып жаңбырлату суғару әдісіне өттік. Жылдың қорытындысымен 4700 гектарды осындай тамшылатып жаңбырлату суғару әдісіне өткізетін боламыз. Сонымен қатар өңірде Ахниет холдинг мүгедектер қоғамы әскери шатыр өндіреді. Ал Қарашық ауылындағы Дилназ Омарова ауласында 100-ден астам гүл түрін өсіреді. Өсімдіктерді жыл 12 ай күтіп баптап, еліміздің бірнеше ірі қалаларына жеткізуде. Айдана Дүйсенбаева, Ержан Сейдәзім, Түркістан 24. Түркістан облысының Түлкібас ауданында балық өсіруші кәсіпкерлер саны жыл сайын артып келеді. Өзендер бастау алатын өңірде бұл істі дамытуға қолдау да көп. Аудандағы сондай шаруа қожалықтарының бірі қымбат саналатын форель балығын өсіріп отыр. Ақбиік ауылының тұрғыны Еркебұлан Қайратұлы балық өсіру кәсібін биыл бастаған. Ол үшін ауыл аманаты бағдарламасы аясында 6 миллион 800 мың теңге несие алыпты. Жасанды тоғанға мамыр айында 5 мың дана шабақ тастаған. Олар көрші ауылдағы тура осы кәсіппен айналысатын азаматтан әкелінген. Енді желтоқсан айында әр қайсының орташа салмағы 700-800 грамнан тауарлы балық алуды көздеп отыр. Бұл бассейн енді жер астынан шығатын бұлақ. Бұл жерде екі бассейніміз бар. Жалпы көлемі 8008 гектар. Екеуі бізде. Балықтардың жемі арнайы Польшадан әкелінеді екен. Еңбекқор азамат форельмен шектеліп қалғысы келмейді. Биыл сазан, амур секілді балық түрлерін өсіруді жоспарлап отыр. Ал аудандағы ауыл шаруашылығы саласына жауапты мамандар кәсіпке қызығушылық білдіргендерге барынша қолдау көрсетеміз, дейді. Сол балықтарды асырауға жаңағы ниет қылып, жер сұрап, жерлер бар өздерінің жүргелік жерлердің аяқ жағынан, шаруашылық жерлерінен жағы арнайы жерлерін қазып, балықтардың шабақтарын алып келіп жеріп жатыр. Біз әкімдік тарапынан, ауыл шаруашылық тарапынан оларға жердің мәселесін жағы уақытылы заңға сәйкес шешіп беріп, реттеп жатырмыз. Биыл Түлкібастық 60-тан аса азамат балық өсіруге ниет танытыпты. Оның 27-сі тоғанға балық жіберіп үлгерген. Күзге қарай немесе келер жылға дейін аудан аумағында тағы 30 шаруа қожалық жұмысын бастайды деп күтілуде. Бағдаулет Анарбай, Нұрболат Әмір, Түркістан 24. Жолың болсын, жас маман. Түркістан облысы Қарабұлақ ауылындағы Дін Мұхаммед Қонаев атындағы аграрлық техникалық колледждің 314 оқушысы оқу орнын тәмамдады. Оның 11-і қызыл диплом иегері. Колледжде 9 мамандық бойынша 854 оқушы білім алып жатыр. Сапалы білім беру нәтижесінде студенттері республикалық жарыстарда жеңіп, әлемнің үздік 3 оқу орнына шақырту алған. Одан өзге AgroSkills республикалық байқауында ауыл шаруашылық техникаларын дұрыс басқарып, жер телімдерін игеру нәтижесінде аталған колледж еліміз бойынша бірінші орынға ие болыпты. Сондай-ақ колледж студенттерінің 5 ірі бизнес жобасы облыс басшылығынан қолдау тауып, оқу орнынан ет өнімдерін өңдейтін ғылыми зерттеу орталығы да құрылған. Осылайша аграрлық салада мамандарды дайындайтын білім ұясы үздік шәкірттерді оқытып отыр. Мен өз білімімді осы колледж арқылы дамытып, Назарбаев университетіне, Америка штатындағы New Haven университеттеріне шақырту алдым. Малайзия мемлекетінен Сиамен университеттеріне шақырту алып отырмын. Менің колледждегі мамандығым ағаш ұстасы мамандығы. Бүгін бізде бітіру кешінде қызыл дипломмен аяқтап отырмын осы колледжді. Ендігі мақсатым менің Назарбаев университетінде оқу.
Бірегей 100 жылдық тарихы бар Морис гаражес Қазақстанның автомобиль нарығына қайта оралды. Түркістанда әлемге әйгілі Ұлыбританиялық көлік компаниясының автосалоны ашылды. Онда қандай темір тұлпарлар сатылады, атақты MG автокөлігінің ерекшелігі жайында әріптесім тарқатып айтады. Стильді және қуатты спорттық көліктерімен танымал британдық бренд келушілерге MG5, MG6, MGZS моделін таныстырды. Сондай-ақ жыл соңына дейін тағы 3 жаңа модельді қатарға қоспақ. Біріншіден, біздің көліктеріміздің бағасы кез келген жан үшін қол жетімді. Екіншіден, бұл көліктердің басқа брендтерден айырмашылығы көп. Мысалы, MG көліктерінде апат қаупын азайту үшін автоматты тежеу жүйелері немесе соқтығысу туралы ескертулер сияқты технологиялар пайдаланылған. Сондай-ақ бұл көліктер аудио функциялары мен параметрлерін басқаруға мүмкіндік беретін көп функциялы рульге ие. Автосалонның ашылу салтанатына зиялы қауым өкілдері келіп, сөз сөйлеп лентасын қиды. Сосын келушілер назарына MG5 көлігі сұнылып, оның артықшылықтары жайында айтылды. 114 ат күші бар S-классының орташа өлшемді седаны 100 шақырымға 6 литр үнемді отын шығынын қамтамасыз ете алады. Әрбір қазақ халқы есігінің алдында жаңа машина тұрса қандай әдемі, қандай жарасады. Ескі машиналардың уақыты енді кетті ғой, енді Құдай қаласа. Сондықтан Германияға барып, Литвияға барып, Грузияға барып, әр жерден ескі машина тасығандан көрі, мұны өзіміздің қаламызға да жаңа машиналар келіп жатыр. Доступный сенада іш жаққа жүгірудің қажеті жоқ. Келеме машина, кемеме ақшасын беріп жіберіп, жүрегін ұстап отқан қанша жігіттерімізді білеміз. Сондықтан мынау бір үлкен бір жаңалық, жақсылық. Алғаш Алматы қаласынан ашылған компания желісі алда тағы да 3 өңірден филиалын ашуды жоспарлап отыр. Осылайша ел нарығына тереңеніп, жаңа машиналардың мол мүмкіндігін ұсынбақ. Компанияның басты мақсаты жоғарғы сапа стандарттарын қамтамасыз ететін заманауи дилерлік желіні құру. Айдар Айтбай, Талғат Елеубеков, Түркістан 24. Осымен бізге жеткен ақпарат тәмам. Арнамыздан алыстамаңыздар.